Бір ана өзінің баласына жылап жатыр дейді. Балам, балажаным, сені 9 ай көтердім, бірақ еш қиыншылықты сезбегенмін. Қанша-қанша қиыншылықтар болды, бірақ сезген емеспін. Сені дүниеге келтіретін кезде маған, сен бұл баланы туатын болсаң өліп қаласың деп айтып еді. Сонда мейлі, мен ғой 5-6 күн өмір сүрдім, енді балам да 5-6 күн өмір сүрсін. Мен өлуге разымын, бірақ баламның өмірін Алла ұзақ қыл деп сені дүниеге келтірдім. Көзімді ашып қарасам, қып-қызыл ет, сен жылап тұрсың. Сені құшағыма алып, саған өзімнің аналық сүтімді бергенмін. Сонда бір өлімге бас тігіп, сені дүниеге әкелдім. Сені емізген уақытымда Аллахтан сондай бір жалынып, жалбарынып сұрайтын, Аллахым, осы баламды ауыртпағын, өсіргін, өндіргін деп көп дұға қылатынмын. Алхамдулилля, Аллах сенің өміріңді ұзақ қылсын. Сен мектепке барған уақытта менен бақытты адам болған жоқ. Дұрыс, енді қазір барлығы бар ғой, бірақ сол кезде саған кигізген ақ көйлегім, қара шалбарым әлі осы күнге шейін есімнен кетпейді. Сені киіндіріп мектепке алып бардым. Сен мектепте оқыдың. Сен 10 жыл оқыдың. 10 жылыңда мен саған көп дұға қылдым. Балам, енді жан бар жерде қаза бар. Бұл дүние уақытынша екен. Менің де өтер уақытым кеп қалды-ау. Бірақ білесің бе, ертең мен өлсем, мені сондай бір жерге апарасың. Ол есігі жоқ, тесігі жоқ болған мұздай қабірге. Мен саған иненің кіруінде қалаған емеспін. Сені шамалдатудан қорқып Аллахтан сұрағанмын мен. Бірақ білесің бе, сен мені мұздай жерге апарып қоясың. Ол жерде көрпе жоқ, жастық жоқ, шырақ жоқ. Сондай бір қараңғы жерге мені тастап кетуге сенің жүрегің шыдайды ма? Бала шыдай алмастан, анашым, өйтіп айтпашы, не істеймін, бұл ақыр Аллахтың тағдыры ғой. Барлық адам осындай жерге жайғасады ғой. Мен не істеуім керек, не істей алам десе, балам, иә, дұрыс білем, ол жердің жарығын мен саған айтайын. Ол жердің жарығы Мүлік сүресі. Сен дайынсың ба? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Мүлік сүресі, қабірдің жарығы. Балам, дайынсың ба? Жан бар жерде қаза бар. Бәрімізге бір өлім хақ. Осы Садуақас қарағамыздың анасына, қажы апамызға мен хадым Құран түсіріп, ол кісіге дұға қылдым. Әлбетте арқасынан қари баласы бар, молда баласы бар. Алла қабірін жарық қылсын. Біздің әрқайсымызда ата-ана бар. Әрқайсымызда ата-ана бар. Сол ата-ананың тірілік күнінде қызметін қылып, өлгеннен кейін арқасынан дұға қылып тұруды Аллах бізге нәсіп етсін. Міне келіп отырсыз ағайын, біреуіңіздің ата-анаңыз бар шығар, Аллах өмірін ұзақ дені сау қылсын. Бірақ біреуіңіздің ата-анаңыз өткен, тірілік күнінде жақсылық қыла алмадыңыз, қызметін қыла алмадыңыз, неше түрлі ауру сөз айтып қойдыңыз, неше түрлі қабағыңызды салып отырдыңыз, оның жүрегін ауыртып қойдыңыз. Бірақ енді олар қабірде. Оларға не жақсылық қылдыңыз? Не жақсылық қылып жатырмыз? Аллах субханала тағала ата-аналарымызды өткендерін өз рахметіне алсын. Тірі ата-аналарымыздың өмір жасын ұзақ, дені сау қылсын. Оларға қызмет қылуды Аллах бізге нәсіп етсін. Олардың разылығын алуды, батасын алуды Аллах бізге нәсіп етсін. Себебі шоколад кәмпитпен бағып жатқан бала бар. Ешкім әкесін, шешесін күніге азанда меймандыққа апарып әкеле алмайды. Ешкім әкеле алмайды. Ол хақ нәрсе. Бірақ күніге балаңды бақшаға апарасың, машинаға мінгізіп алып. Күніге. Ол да сенің әке шешең еді анам. Бір рет бір жерге меймандыққа апарсаң ауыр келеді. Бір рет бара берем бе дейсің. Бірақ ол да сені осыншалық қызмет қылып, осы дәрежеге жеткізіп еді. Сол ата-ананың қадірін білейік, ағайын. Ата-ананың қадірі қазіргі уақытта біз көп айтамыз, неліктен ата-ананың қадірі қалмай жатыр. Мен көп намазхан жігіттерді көріп, көп ренжідім, көп қапа болдым. Мейлі ана алқаш ренжісе мейлі екен, бірақ не бір намазхан жігіттер әке шешесін ренжітіп, қапа қылып, кімде кім әке шешесін ренжітетін болса, оның намазы намаз емес, оразасы ораза емес, қылған садақаты бекер, қылған қажылығы да бекер. Себебі ата-ана разы, Аллах разы.